Бүгін аяулым алтын тұғырым әдеби онлайн байқауының жеңімпаздары анықталды. Өңірлермен қатар көрші Ресей және Қытай елінен жолданған шығармаларды қоғам қайраткерлері, ақын жазушылар мен драматургтерден құралған қазылар алқасы сарапқа салды. Бас жүлдеге лайық алтын тұғырды Дәурен Қуат жеңіп алды. Сондай-ақ ол проза аталымы бойынша да үздік шықты. Екінші орында Нұрлан Хавдай, ал үштікті қарымды қаламгер Сәкен Сыбанбай түйіндеді. Поэзия жанрында Ұларбек Нұрғалым топ жарса, драматургияда Думан Рамазанның асығалшысынан түсті. Отандық жазба әдебиеттің өзге де дарабоздары оза шауып арнайы жүлделерге ие болды. Айта кетейік, ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы мен әдебиет порталы мұрындық болған байқауға 200-ден астам қаламгер қатысты. Былтырға әдеби додаға қабылданған барлық шығарма топтастырылып, ауыл партиясының қолдауымен 3 томдық жинақ болып басылып шықты. Осы игі дәстүр биыл да жалғасын таппақ. Бұның барлығы президентіміздің елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасының аумағында өткізіп отқан шаралар. Ол кісі өзінің бағдарламасында осы туған жер бағдарламасын жасау керектігін және туған жерді айтып отырып, ауылдың тақырыбын көтере отырып, жалпы ауыл туралы, туған жер туралы көтере отырып, біздің елімізді, тәуелсіздігімізді дәріптеу туралы негізгі мақсат қойғандығын. Біз қандай жағдайда болсын, қандай саяси әлеуметтік ахуалда болсын, ауылдың жағдайын ойлап, ауылдың көркеюіне, өркендеуіне жұмыс істеуіміз керек. Осы тұрғыда ауыл партиясының әдебиет порталымен біріктіріп, біріге отырып өткізген «Ауылым алтын тұғырым» атты әдеби жобасының орны өте ерекше.